Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Қатерлі індет дендеп бара жатқан тұста бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып ауызбіршілік таныту қажет. Сонда ғана қатерлі вирусты ауыздықтауға болатын жұрт түсіне бастады. Алматыдағы көлік компанияларының бірі қаладағы әртүрлі құтқару қызметінің мамандарына 30-дан аса жаңа көлікті тарту етті. Арнайы дабыл қондырғылар орнатылған бұл көліктерді әкімшілік жанынан құрылған жедел штаб мамандары қажетті орындарға бөліп беруі тиіс. Жаңаның аты жаңа. Мұндай көліктер қазіргі таңда жедел қызмет саласына ауадай қажет. Өйткені қауіпті індет күшейген сайын жедел қызметінің көмегіне жүгінетіндер саны артып отыр. Көлік компаниясының өкілдері алдағы уақытта тағы 20-ға жуық көлікті еліміздің өзге де аймақтарына жөнелтуді жоспарлап отыр. Қазіргі таңда осы індетке қарсы біздің жұмысымыздың атқарылуы үшін көп қажетті жедел мамандардың ошақтарға жету үшін осы автокөліктердің, жаңа автокөліктердің біздің басқарма үшін, мамандарымыз үшін ауадай қажет. Сол үшін басшылығына үлкен алғысымызды айтамыз. В это тяжелое время каждый казахстанец, каждый житель нашей страны. Осындай қиын сәтте әрбір қазақстандық азамат ел үшін, отбасы үшін үлкен жауапкершілікті сезіне білуі тиіс. Ауызбіршілік болса, алынбайтын қамал жоқ деп ойлаймын. Біз компания басшылығымен ақылдаса келе осы жобаны қолға алдық. Алдағы уақытта қауіпті індет кең тараған аймақтарға да қол ұшын берсек дейміз.